Махаббат сағынышқа толы терең драмалық сезім. Осындай шым-шытырыққа толы сахналық қойылымды Дарихай жастар театры сахналады. Актерлер Мұқағали Мақатаевтың «Қош махаббат» пьесасын көрермендерге ұсынды. Толығырақ тілші бейнематериалында. Дарихай жастар театры өз көрермендерін жаңа премьерамен қуантты. Бұл жолы Мұқағали Мақатаевтың «Қош махаббат» пьесасының қойылымы өтті. Театр актерлері көрермендермен бірге ақынның өзін түсінуге, оның әлеміне енуге тырысты. Өзім рөлім сол жағы профессор сондаймын, ғалым ғабитов деген. Осы спектакльдің ішінде кейіпкері Бағдат деген кейіпкеріміз бар, басты рөлдегі. Соның ұстазы әрі соңында әкесін айналып. Қойылым режиссері Еркебұлан Қалымның айтуынша, пьесаны сахналауға бір айдай уақыт кеткен, және бұл режиссердің кезекті туындыларының бірі. Бұл шығарма мен Астанада оқып жүрген кезде осы бір Мұқағали туралы, бізде поэтикалық драма деген дүние жоқ. Бұл шығарма поэтикалық драма. Поэзиямен қоса драманы бәрін бірге істесек, бәрін бірге қоссақ деген оймен осы шығарманы біз 90 айынан бастап бізде ой болды. Пьесаның желісі бойынша жасынан тағдырдың соққысын көп көрген Бағдат жалғыз, жаны да жүрегі де жалғыз. Күресуге дәрмен де ниет те жоқ. Ниеті жоқ болатыны тіршіліктің рахаты қомағайлыққа әкеледі. Қомағайлықтан озбырлық, озбырлықтан жауыздық туады деп санайды. Дарихай жастар театры қазіргі Семей қаласындағы ең беткіұстар, жалпы біздің облыстағы беткіұстар театрлардың бірі деп айтуымызға болады. Себебі осы уақытқа дейінгі қойған репертуарлары, шығармашылығы өте заманауи, жаңа стильде, жаңа бағытта жастарға арналып жасалған дүниелер. Бүгін соның кезекті бір қойылымына куә болып отырмыз. Қойылым барысында жастардың бір-біріне деген адалдығы, перзенттің ата-ана алдындағы парызды өтеуі кейіпкерлер арқылы көрерменге жетті. Шығарма авторының ойын шеберлікпен жеткізе алған актерлер көрермен қошеметіне бөленді. Талшын Қалиасқар, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.